Армысыздар, сіздермен Сағыныш Абекей. Нақты әрі шынайы ақпарат алу маңызды. Сондықтан біздің жаңалықтарымызды әлеметтік желілерден де қарап, кір қалдыра жүріңіздер. Телеграм арнамызға сілтеме экранда көрсетілген. Жаңалықтарды бастаймыз. Алдымен аңдатпа. Елімізге ресми сапармен Мажарстанның премьер-министрі Виктор Орбан келді. Тарихы тамырлас қос тарап қандай келісім жасасты? Костенко шахтасындағы апатқа кінәлілер жеңіл жазамен құтылмау керек. Бүгін Сенат өнеркәсіп қауіпсіздігіндегі мәселелерді көтерді. Елімізде қызылша дертін жұқтырғандар күрт өсті. Індеттің өршуіне байланысты 6 қарашадан халықты қосымша иммундау басталады. Ата жұртқа оралу қашанда керемет. Қазақстанға бүгін ресми сапармен Мажарстанның премьер-министрі Виктор Орбан келді. Оны Ақордада Қасым Жомарт Тоқаев қарсы алып, тараптары қазақ-мажар қарым-қатынасын әуелі шағын, сосын кеңейтілген құрамда талқылады. Жалпы қос халық бір-бірін туыс санап, жақын тартады. Сондықтан екі елдің бауырластық байланысы туралы бүгін аз айтылған жоқ. Қазақстан сіздің ата мекеніңіз. Деп айтуға болады, себебі тамырыңыз осы жерден бастау алды. Өзіңіз қыпшақтарға өте жақынсыз. Бұл деректі қазақтар жақсы біледі. Сіздің сапарыңыз өте маңызды. Екі ел арасындағы ынтымақтастыққа күшті серпін береді деп сенеміз. Тарихи тамырластық және тығыз байланыстар бүгінде екі ел арасындағы ынтымақтастықтың тереңдей түсуіне негіз болды. Бірлескен күш-жігеріміздің арқасында қазақ-мажар ықпалдастығы барлық салада қарқынды дамуда. Біз Қазақстанға әрқашан ерекше қуанышпен келеміз. Орта Азия аймағында бізді Қазақстанмен ғасырлар бойғы тарихымыз байланыстырады. Сондықтан сіздердің әрбір жетістіктеріңізге қуанамыз. Қазақстан табысты дамып келе жатқан ел. Мен әрқашан Қазақстаннан үлкен әсермен қайтамын. Біз бүгін өзара ықпалдастығымызға тың серпін беру үшін келдік. Я, тың серпін керек ақ. Қасым Жомарт Тоқаевтың пікірінше, арадағы алыс-беріс қолдағы бар әлеуетке сай емес. Мысалы, Қазақстан мен Мажарстан арасындағы тауар айналымы қазір не бары 125 миллион доллар көлемінде. Ендігі меже осы көрсеткішті 1 миллиард долларға жеткізу. Осы орайда елдер арасында тасымалданатын тауар түрін көбейту керек, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Қазір біздің тарап Мажарстанға құны шамамен 700 миллион доллар болатын 95 тауар түрін жеткізе алады. Бүгін тараптар инвестициялық серіктестікті одан әрі жандандырды. Рушин режобаларда бірлесіп жүзеге асыру жөнде уағдаласты. Мысалы, Мажарстанның Глобалия компаниясы Қазақстанның бірнеше өңірінде құны 150 миллион доллар болатын күн электр станцияларын салмақ. Ал арадағы ауқымды жоба Батыс Қазақстандағы Рожковская газ конденсанты кен орны жыл соңына дейін ашылмақ. Мол деген компания, бұл Венгрияның ұлттық мұнай газ компаниясы. Біз мол компаниясымен бірлесіп Батыс Қазақстан облысында орналасқан Рожковская атты кен орынды бірге игеріп келе жатырмыз. Жылдың аяғына дейін бірінші газ бен конденсат өндіру көлемін бастаймыз деп жатырмыз. Жылына 1 миллиардқа дейін газ өндіреміз ба деген жоспарымыз бар. Енді бұл кезең-кезеңмен осы деңгейге шығамыз. Биылға енді жоспарымыз әзірше әрине үлкен емес, бір 13 миллион кубтай. Бұдан бөлек тараптары екі елдің гуманитарлық байланыстарын нығайта түсу жолдарын талқылады. Бұл ретте Астана көшелерінің біріне мажар ұлтының көрнекті ақыны Шандор Петьофидің есімі берілді. Ресми сапар соңында Қазақстан президенті екі жақты қарым-қатынасты дамытуға және нығайтуға елеулі үлес қосқан үшін Виктор Орбанды бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Ертең Астанада түркі мемлекеттері ұйымының мерейтойлық саммиті өтетін естеріңізге сала кетейік. Оған Әзербайжан, Қырғызстан, Түркия, Өзбекстан сондай ақ бақылаушы мемлекет ретінде Мажарстан мен Түркменстанның көшбасшылары қатысады. Бүгін елімізге Әзербайжан президенті келді. Ильхам Алиев ертең елордада өтетін түркі мемлекеттері ұйымының мерейтойлық саммитіне қатысады. Ертең өтетін алқалы бас қосуға арнайы қатысу үшін Қырғызстан президенті Садыр Жапаров та Астанаға келді. Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған да саммитіне қатысады. Мәртебелі меймандарды елорда әуежайында премьер-министр Әлихан Смайылов қарсы алды.
Премьер-министр Алихан Смайлов пен Аурона СЭ компаниясының бас операциялық директора Николя Мас энергетика саласындағы ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылады. Кездесу барысында үкімет басшысы Қазақстан мен Франция энергетика саласында байырғы стратегиялық әріптес екен атап өтті. Компания Қазақстанда 27 жыл бойы табысты жұмыс істеп келеді. Осы орайда Катко бірлескен кәсіпорны ұзақ мерзімді және өзара тиімді серіктестіктің дәлелі. Біз ынтымақтастықты одан әрі дамыту мүмкіндіктерін қарастыруға дайынбыз, деді Алихан Смайлов. Николя Мас Аурона-ның Қазақстан мен өзара іс-қимылды кеңейтуге қызығушылығын білдірді. Хабарым жалғастырамыз. Елімізде базарлардан түсетін табыстың 20% көлеңкелі экономиканың үлесінде. Бұл қазынаға салықтың толық түсуіне кедергі. Сол себепті қолғалынған базарларды жаңғырту жұмысы жалғасуда. Бүгін сауда және интеграция министрі Арман Шақалиев 2023-2024 жылдары 40 сауда орны модернизацияланатынын жеткізді. Министрлік өкілдерінің айтуынша, саудагерлердің көбі есеп айырысудың телефон номеріне ақша аудару түрін таңдап жасырып қалады. Екі айдан кейін оларды тексеруге тыйым салатын мораторий аяқталады. Келесі жылдан кассалық аппарат арқылы төлем жасау қатаң талап етілмек. Базарларды жаңғыртудың жол картасына сәйкес ғимараттардың санитарлық және құрылыс қауіпсіздігі қатаң қадағаланатын болады. Біз айтып кеттік, мына фискалдық жағынан екі жыл енді жоспарларымыз сон қандай 24-25 мына екі жылдың ішінде бүкіл сауда біздің субъектілерді мына неге кассовый аппарат пайдалану үшін көшу керек. Модернизация жасалған кезде кассовый аппарат міндетті түрде болу керек. Кассовый аппарат болмаса айыппұлды салынады. Ал шахтадағы апатқа кінәлілер жеңіл жазамен құтылмауы керек. Сенатор Сергей Ершов осылай деп үкімет басшысының хатына депутаттық сауал жолдады. Айтуынша, Арселор Миттал Теміртау компаниясы жекешелендірілгелі бері 40-тан астам апат болған. Кәсіпорынның құрал жабдықтары әбден ескірген, ал өндірістік бақылау қызметкерлері анықталған келеңсіздіктерді жасырып әлек. Сондықтан депутат өндірістік объектілерді жаңарту және қайта жарақтандыру жоспарын құруды ұсынды. Практика показывает. Бүгінде қауіпі жоғары салаларға қатысты мемлекет тарапынан қатаң бақылау қажет. Осындай қайғылы оқиғаларға кінәлі адамдар жазаның жұмсақ түрімен құтылып кетпеу керек. Қылмыстық заңнама нормалары өнеркәсіптік қауіпсіздікті қамтамасыз етудің тиімді құралының біріне айналуы тиіс. Жиын тақырыбына ойысақ, Қазақстан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен ынтымақтастығын нығайтады. Сенат тиісті заң жобасын мақұлдады. Келісім аясында елдегі денсаулық сақтау саласына 1,8 миллион ақш доллары бөлінбек. Бұл қаржы ақшалай емес, консультативтік, техникалық оқу-ағарту түрінде көрсетіледі, дейді бірінші вице-министр. Бұл бөлінген ақша ең бірінші қайда жұмсалады? Біріншіден, Қазақстан денсаулық сақтау жүйесін нығайтуына, әсіресе созылмалы жаңағы инфекциялық емес аурулармен күресуге, онкологиялық жүрек-қан тамыр аурулармен, сонымен қатар түрлі инфекциялық әлеуметті маңызы бар инфекциялық сырқаттармен күреске жұмсалады. Инфекциялық ауру демекші елімізде биыл қызылша дендеп барады. Аурудың жедел тарау себебін Сенат қабырғасында бірінші вице-министр Тимур Сұлтанғазиев түсіндірді. Оның сөзінше, науқас саны 11 мыңнан асып түссе, оның 83% 14 жасқа толмаған. Сырқаттанғандардың 85% екпе алмаған. Бұдан бөлек дерттің таралуына қала тығыздығы да әсер етуде. Сондықтан ауру Алматы, Жамбыл облыстары, Шымкент және Алматы қалаларында өршіп тұр, дейді вице-министр. Ұлытау облысында да қызылша ауруы дендеп тұр. Жыл басынан 42 адамнан дерттің белгілері анықталған, оның 25-і зертханада расталды. Қазір 4 тұрғын стационарда ем қабылдап жатыр. Науқастардың басым бөлігі 14 жасқа дейінгі балалар, көпшілігі бұрын екпе алмаған. Індеттің өршуіне байланысты елімізде 6 қарашадан халықтық қосымша иммундау басталады. Вакцина қоры да жеткілікті.
Ал Павлодар облысында тұмауға қарсы иммундау науқаны жүріп жатыр. Өткен айда 88 мыңнан астам адамға вакцина салынды. Олардың басым бөлігі 14 жасқа дейінгі балалар, жүкті әйелдер мен медицина қызметкерлері. Вакциналау маусымын кідіріссіз өткізу мақсатында емдеу мекемелеріне 90 мың доза препарат берілді. Дәрігерлердің айтуынша вирустық инфекцияларды жұқтыру артып барады. Осыған байланысты 42 айынан бері 400-ден астам адам ауруханаға жатқызылып ем қабылдаған. Абай облысында жұмыртқа бағасы 6, Шығыс Қазақстанда 1-8%-ке қымбаттады. Қазір Өскеменде жұмыртқаның 10 данасы 750 теңге тұрады. Жалпы өлкеде жұмыртқа қымбаттайтындай жөні бар. Өйткені Черемшанка фабрикасының банкротқа ұшырағанына 12 жыл толды. Яғни аймаққа қажетті өнім шекаралас облыстардан және Ресейден тасымалданады. Бөлшек саудада бағасы 600-630 теңгені құрайды. Бүгінгі күні операторлардың айтуы бойынша бағаның қымбаттауы маусымдық сипатқа және де құс фабрикаларында бағаның қымбаттауына байланысты және облысымызда өзіміздің өндірістің жоқтығынан. Ал Шымкентте бөлшек сауда мен қоғамдық тамақтану орындарына шағымданушылар саны өткен жылмен салыстырғанда 15% артқан. Әсіресе жаңа көліктеріне көңілі толмайтындар көп. Осыған қатысты сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің өкілдері тексеру жүргізіп, кәсіпкерлердің 106 миллион теңге өндірілген. Сала мамандары азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, кәсіпкерлердің жауапкершілігін арттыру үшін сапалы өнім тұжырымдамасын іске қосуды ұсынды. Шағым жағдайда, яғни біздің 2141 келген, соны біз 106 миллион қазылтанды өндіргенбіз. Яғни атап айтқанда, ішіне кроссовки кіру мүмкін 10 мың теңгелік, немесе көлік кіру мүмкін 30 миллион теңгелік, сондай-сондайдан құралған 106 миллион қазылт қайтатып тұрмыз. Құқықтарын бұзылғаны тұтынушыларға, яғни қалпына келтіріп. Өзгеде мәселелерге келсек, Ақтөбе облысында жыл басынан бері кәмелетке толмағандар арасында қылмыс 59%-ке өскен. Полицейлердің хабарлауынша жастар ұялы телефондар мен көлік бөлшектерін жиі ұрлайды. Биыл осындай 27 директор келіп, 8 іс сотқа жолданған. Сондықтан полиция мен әкімдік бірлесіп, жастар арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу шараларын өткізбек. Жасөспірімдер мен студенттерді еңбекке, спортқа және өнерге баулуға басымдық беріліп отыр. Көбәсі қалтауырлықтары фактілері орын алып отыр. Яғни өзге қалалардан, өзге аудандардан келген студенттеріміз бар. Көбәсі кәмелетке толмағандар жаңа ұялы телефонға қызығушылық фактілері орын алып жатады. Яғни оның ішінде автокөліктерден ұрлау фактісі бір кәмелетке толмағанымыз 7 қылмыс жасады. Елімізде қажет қол санын жинамаған петициялардың өзі елеусіз қалмайды. Онда көтерілген мәселе үндеу ретінде қаралады. Қоғамдық бақылау туралы заңның негізгі ұстанымы осы. Бұл туралы мәдениет және ақпарат министрінің орынбасары Данияр Қадыров айтты. Жуырда қабылданған құжат 2024 жылы 4 сәуірде күшіне енеді. Оған сәйкес петиция жазбаша және электронды түрде қабылданады. Оны аудандық жерде қарау үшін 2500, ал үкімет деңгейінде қаралса 50 000 қол жиналуы тиіс. Шекті мәндерге жетпеген петициялар, айта кетерлігі, олар мына үндеу ретінде қарастырылып, жәнегі АППК, әкімшілік рәсімдік кодекс бойынша, оларды қаралатын болады. Заңды осы алдыңғы қатарлы шетелдік тәжірибені қолданып, бізде жасап отырмыз. Ақыштың заңнамасы зерделенді, Евроодақтың, сонымен бірге мына Азия елдері, Жапония, Кореяның. Еліміздегі қазақтардың саны жалпы халықтың 70,4%-не жетті. Бұрын бұл көрсеткіш 63% болған. Бұл туралы ұлттық статистика бюросы хабарлады. 2021 жылғы халық санағының қорытындысы бойынша елімізде тұратын қазақтардың саны 13,4 миллион адамға жетті. 2009 жылдағыдан 33,7%-ке өскен. Қазақтардың басым бөлігі Қызылорда, Атырау, Маңғыстау, Ақтөбе облысы мен Астана қаласында тұрады. Ал елімізде тұратын жалпы халық саны 20 миллионға жуықтап қалды. Бүгінгі таңда халықтың басым бөлігі Алматы секілді урбанизацияланған қалаларда шоғырланған. Алматыда қазақтардың үлесі 60%-ден асады. Алматы тек жастарды ғана емес, еңбекке қабілетті адамдарды да қызықтырып отыр. Қазақстан халқы жас, тұрғындардың орта жасы 32-де. Қазақстандықтардың 34%-і 17 жасқа дейінгі балалар, 20%-ы 14 пен 28 аралығындағы жастар.
Балаларды балабақшаға орналастыру үшін енді құжат жинаудың қажеті жоқ. Кезекке тұру мәселесі де толықтай жаңа үлгіге ауыстырылады. Бұл туралы оқу ағарту министрі Ғани Бисембаев айтты. Қазақстанда 11 мыңнан аса мектепке дейінгі ұйым бар, оларға 1 миллионға жуық бала барады. Бұл 2-6 жас аралығындағы бүлдіршіндердің 90%-ға жуығы, демек орын тапшылығы әлі бар. Министрдің мәлімдеуінше, жаңа жылдан бастап кезекке қоюдың бірыңғай деректер базасы іске қосылады. Осы жүйе толыққанды қаңтар айында іске қосылады деп күтілуде, сол кезде 4 балабақшаға дейін таңдау мүмкіндігін береді. Бұл жалпы ата-аналардың жаңағы кезекті көп тұрып қалмай, өзінің баласын жаңағы тездетіп, балаларын орналастыруға көбірек мүмкіндік тудыру қарастырылған. Ауыл және қала мектебінің білім сапасы теңесуі керек. Бұл туралы бүгін премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова айтты. Елордада өткен жиынға Ұлыбритания, Финляндия, Нидерландының профессорлары мен отандық сарапшылар өңірлерден келген 330-дан аса педагог қатысты. Сарапшылардың айтуынша, білім деңгейін көтеруді оқушыдан емес, мұғалімдерден бастау керек. Сондықтан 900-ге жуық ауыл мұғалімі жаңа әдістемелерді үйреніп, тағылымдамадан өткен. Одан бөлек жаңа жоба бойынша ауылдағы 80 мектеп заманауи стандартқа сай жарақтандырылды. Алдағы уақытта олардың санын 200-ге жеткізу жоспарланған. Жалпы Қазақстандағы ауыл мектептерін зерттедім, қала яки ауыл мектебінің түлегі деген ұғым болмауы керек. Біліммен сапа теңесіп, өңірлердегі мұғалімге жағдай жасалуға жет, жиі тағылымдамадан өту артық етпейді. Бірінші Атырау облысына Назарбаев зияткерлік мектебіне курстар ұйымдастырылды, семинарлар, пікірталас, әдістемелік көмек көрсетілуде. Әлі де біз ол әріптестермен тығыз байланыстамыз, әлі де біз оқудамыз, үйренудеміз. Ал отандық киноиндустрия саласы тағы бір туындымен толықты. Алматыда Бүркіт экшн фильмінің тұсаукесері өтті. Жаңа фильм ұлттық ұланның құрамына кіретін арнайы жасақтың қиын да қауіпті қызметіне арналған. Туынды мәдениет және ақпарат министрлігінің тапсырысы бойынша ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығының көмегімен түсірілген. Фильмге үш жауынгердің достығы арқау болған, қылмыстық топқа қарсы текетірестің бірінде солардың достығы сыналады. Режиссері Данияр Ибрагимов, басты рөлдерде Дәурен Серғазин, Санжар Мәди, Асылхан Төлепов ойнайды. Осы фильмде менің атым Феникс. Өте қиын түсірілім болды. Негізі сарбазының киімі өте ауыр, 50 килограмм. Басқа тартатын шлем ол 15 килограмм болды. Алматыда алғаш рет жастар театрларының фестивалі басталды. Байқау барысында 35 жасқа дейінгі 8 режиссердің 34 таңдаулы қойылымдары сақталанады. Іс-шара Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында өтіп жатыр. Ашылу салтанатынан кейін көрермен назарына фестивальден тыс режиссер Фархат Молдағалиевтің құлагер қойылымы ұсынылады. Жарыстың мақсаты жас мамандардың шеберлігін шыңдап, шығармашылық тәжірибе алмасу. Жеңімпаздар 6 қарашада анықталатын болады. Қазіргі жастардың қолтаңбасы мүлдем бөлек. Бөлек дегенде бұлардың негізі режиссерлік шешімдерінің ауқымы өте кең. Өйткені қазір интернет арқылы біз бүткіл әлемді көріп отырмыз. Бұрын шектеулі ғана осы республикалардың кеңестік дәуірдің төңірегіндегі дүниелерді ғана көріп жүретін болсақ, қазір әлемді көріп отырмыз. Күз әлі де жылы күндермен қуантып жатыр. Бірақ қазақстандықтар қазірдің өзінде қысқа дайындалып, маусымдық сатып алуды жоспарлауда. Көпшілік қарашаның 3-і, 4-і, 5-і күндері өтетін бүкіл халықтық сауда-саттық мерекесі Каспи жұманы асыға күтеді. Мерекеге дайындық қалай жүріп жатқанын алдағы сюжеттен көрсек. Каспи жұма Қазақстанда осымен 9-шы рет өтеді. Күзде қазақстандықтар дәстүрлі түрде қысқы дөңгелектерді, жылы киімдерді, үйге қажетті жылу құралдарын, қысқы спорт тауарларын сатып алады. Осы және басқа да сұранысқа ие тауарлардың барлығын еліміздегі танымал дүкендерден және Каспи кезеттегі интернет дүкеннен үйге немесе Каспи пастаматқа тегін әрі ыңғайлы түрде жеткізу арқылы тиімді сатып алуға болады. Бүкіл Қазақстан аумағындағы компаниялар, әсіресе шағын орта бизнес өкілдері мерекеге алдын ала дайындалуда. Каспи жұма кезінде қазақстандық кәсіпкерлердің сауда көлемі бірнеше есеге өседі. Нарықта 1,5-2 жылға таядық. Ал негізгі осы өндірісті қолға алғаныма жатыр жыл көлемінде болды. 6 ай тура айсақ, қазір 6 ай көлемінде осы сияқты отандық өнімді қолға алып жатырмын.
күніне біз 120-дан 150-ге дейін үштік орындық шығарамыз. Енді айына есептесек, 3000-3500 орындық тікелей бізге осы өндіріс ашуға септігін тигізген Каспий. Бұл отандық өнімді бізден халыққа жетуге тікелей көпір деп айта аламын. Каспий жұмаға біз осымен 4-ші рет қатысуымыз. Әрине, бұл кезде біздің сатылымымыз 8-ден 10 есеге дейін өседі. Қазақстандық компаниямыз осы Алматыда өзіміз чемодандарды сияқты құраймыз. Каспий компаниясымен серіктес болғалы 2,5 жыл болды. Негізгі Каспий кезетпен жұмыс жасағанымызда бизнесіміз негізгі 50%-ға артты. Каспий жұма кезінде 50-60%-ға көбейді сатылым. Отандық өнім болғандықтан көп адам жақсы алады. Жеткізу қызметтерінің де жұмысы көбейді. Тапсырысты сатып алушының үйіне немесе жақын маңдағы Каспий Постаматқа жеткізеді. Олар бүкіл ел аумағына орнатылған және курьерді күтпестен сатып алған затты ыңғайлы уақытта алып кетуге болады. Қазақстан бойынша Замлер Қазақстан компаниясы 6 қалада ұсынылған. Алматы қаласында біздің 13 қабылдау пунктіміз және 2 хабымыз бар. Қазақстан бойынша 24-ке жуық филиалымыз бар. Каспий жұма уақытында бірақ қосымша қызметкерлер тартамыз. Себебі Каспий жұма кезінде тапсырыстар саны 2-3 есеге артады. Каспий жұма серіктестеріміздің бизнесін дамытуға үлкен серпін береді. Каспий жұма бүкіл халықтық сатып алу мерекесі еліміздегі маңызды оқиғаға айналды. Біз өмірімізді жақсартатын заттарды тиімді сатып аламыз. Ал қазақстандық кәсіпкерлер сату көлемін арттырып дамуда және жаңа жұмыс орындарын ашуда. Ердәулет Ыбырайұлы, хабар. Бүгінгі ақпараттар реті осындай болды. Эфирді арнамыздың әлеуметтік желілерінен де көре аласыздар. Тәулік тынысынан хабардар болыңыз.